Бүгін Алматыда ұлттық банк өкілдері еліміздің валюта нарығындағы ахуалға қатысты түсініктеме берді. Олардың айтуынша теңгенің айырбастау бағамына мұнай бағасынан басқа әсер ететін бірнеше фактор бар. Олар басты сауда әріптес мемлекеттердегі валюта бағамы, төлем балансы, инфляция деңгейі мен әлемдік пайыздық мөлшерлемелер. Теңге бағамының қазіргі құбылуы ақштың Ресей Федерациясына қатысты қосымша санкцияларының теріс ықпалын күтумен. Жағдайдың одан әрі қалай өрбитінін білмегендіктен және Ресей рубль құнының өзгеруімен байланысты. Бұған қоса бұқаралық ақпарат құралдарындағы белгілі бір алыпсатарлық түсініктемелер ақш долларына жаппай сұранысты арттырып отыр дейді банк мамандары. Бағамның ағымдағы серпіні көбіне алыпсатарлық факторлармен байланысты екенін ескере отырып, ұлттық банк халықтың шетел валютасын сатып алуын орынсыз деп санайды.